Ал Талғар қаласының тұрғындары жолдың жайын айтып шағымданды. 5 жылдан бері түзу жолға жармай келеміз дейді. Жергілікті әкімдік жыл сайын уәдені үйіп төккенімен жөндеу жасалатын түрі жоқ. Бүгін біздің тілшілер аталған ел мекенге арнайы барып, мәселенің мән жайын біліп қайтты. Тау етегінде орналасқан Талғар қаласы Алматыға тиіп тұр. Тұмса табиғаты мен таза ауасы талай ақын жазушылардың шығармасын арқау болған бұл қалада бүгінде 50 мыңға жуық адам тұрады. Халық саны артқан сайын елді мекенде әртүрлі мәселелер көптеп көтерілетіні белгілі. Бұл жерде жол мәселесі өзекті болып тұр. Талғардың Ережібай көшесінің тұрғындары 5 жыл бойы әкімдіктің есігін тоздырдық деп отыр. Осы көшені біз жасатуға 2015 жылы арыз бергенбіз. 2015 жылдан бастап, 21 жылға дейін жасалмай отыр, өзіңіз көріп отырсыз. Жаңбыр жауса, батпақ, су, қыста да жүру қиын. Не тазалай алмайсыз, өзіңіз көріп тұрсыз ғой қандай көше екен. Міне, мына жерге су жиналады. Жүруге тізеге дейін батпақ. Балалар школға барады, жүре алмаймыз. 2015 жылы су және кәріз құбырлары тартылған кезде қазылған Ережібай көшесі сол уақыттан бері жөндеу көрмепті. Аяқ алып жүру қиындап кеткен соң көршілер бірлесіп тас төгіп тегістеп қойған. Ал көрші көшелердің барлығына 2018 жылы асфальт төселген. Неге Батыр атындағы кішкентай ғана көшенің жөндеусіз қалғанын жергілікті тұрғындар түсіне алмай әлек. Талғар қаласының мамандары өзі есептейді, өтініш береді. Сол кезде мына төмен жағы есептелмей қалған екен. Солардың өтініміне сәйкес мына көше кірмеген, енді ештеңе жоқ, биыл кіргізіп жасап береміз. Биыл Талғарда 40 шақырымнан аса жол әртүрлі деңгейдегі жөндеуден өтеді дейді әкімдік өкілдері. Оған бюджеттен 1 миллиард теңге көлемінде қаражат бөлінген. Биылғы жоспарға Ережібай көшесі де кіріпті. Біз жаңа құжаттардың бәрін көтердік қой. 18 жыл жөндеу жұмыстары жүргізіліпті, да жаңа ортасында арық болғандықтан және 1-200 метр арақашықтық жасалынбай қалған екен сол кезде. Енді биылғы жылға ол қарастырылып, қаражат бөлінді. Қазір қаражат осы май айында ғана отырғызылды. Қазір 5 миллион қаражат бөлінді. Сол қазір конкурстық процедуралар жүргізіліп жатыр. Сол конкурс аяқталғаннан кейін жөндеу жұмыстары жасалынады. Сөйтіп 5 жылдан бері жөндеу көрмеген Ережібай көшесіне биыл 5 миллион теңге бөлініп отыр. Енді мердігер компания анықталған соң, тамыз айының соңына дейін жолды жөндеп береміз дейді әкімдік қызметкерлері. Жандос Айтбайұлы, Сержан Жұмабаев, Хабар 24, Алматы облысынан.